Ассаламу алейкум, қадірменді көрермен, тікелей эфирде қорытынды жаңалықтар студия тізгінінде Алмат Хамид Сурд, аудармашы Айгүл Жұмашқызы. Алдымен аңдатпа. Тапсырыстарын сырып бетперде тіге бастады. Текелдегі Қазақстан текстилайн фабрикасы күніне 1500 маска тігіп жатыр. Бірінші бастапқыда кішкене жасы үлкен кісілерге қиындау болды, бірақ қазір қолымыз үйреніп бәріміздің. 25 жыл қаңыраған канал құрылысы қайта жанданбақ. Қарадала диқандарын қинаған мәселеде сен қозғалды. Бітпей қалған гидроузелді көрдік, соған біз жобалар жасағанбыз. 5 миллиард теңгеге енді бұйырса осы екінші жарты жылдықта бастаймыз. Біз біргеміз акциясы жалғасуда. ИГСК Жетісу мемлекеттік университетінің еріктілері де үлес қосуда. Осындай көп балалы отбасыларға жаңағы азық-түлік пенен қамтамасыз етіп жатыр. Соған көп-көп рахметімді, алғысымды айтқым келеді. Елдегі соңғы эпидемиологиялық жағдай бойынша COVID-19 жұқтырған тағы 7 адам тіркелді. Олардың біреуі Шығыс Қазақстан облысында, екеуі Жамбыл облысында. Түркістан өңірінде 3, ал Қостанай облысында 1 адам тіркелді. Жалпы бүгінгі күнге қауіпті індетке шалдыққандар саны 460-қа жетті. Олар қажетті ем-домдарын алып жатыр. 29 науқас бұл дерттен сауығып шықты, 3 адам көз жұмды. Нұрсұлтан мен Алматыда жұмыссыз режим бір аптаға ұзартылды, Шымкентте карантин енгізілді. Бұл туралы бүгін Қазақстан Республикасының премьер-министрі Асқар Маминнің төрағалығымен өткен төтенше жағдай бойынша мемлекеттік комиссияның отырысында мәлім болды. Комиссия коронавирус таралуын шектеу мақсатында 2 ірі мегаполистегі режимді 13 сәуірге дейін созуға шешім қабылдады. Ал Шымкентте бүгін сәуірдің 4 күні 21:00-ден бастап карантин енгізіледі. Және бір жаңалық, Қазақстанның осы 3 ірі қаласында жұқпалы аурулар ауруханасы салынатын болды. Селекторлық кеңесте сондай-ақ жұмыспен қамтудың жол картасы жүзеге асыру жайы талқыланды. Үкімет басшысы әкімдерден ел бойынша кем дегенде 240 мың жаңа жұмыс орнын құруды талап етті. Бұл істе отандық өндірушілер тауарлары мен қызметтерін кемінде 90% пайдалануын талап етілді. Жобаларға жұмыссыздарды электрондық еңбек биржасы арқылы тартуды тапсырды. Селекторлық байланыс үзілген соң облыс әкімі Амандық Баталов та жол картасы бойынша бірқатар мәселелерді пысықтады. Самый главный сейчас организация, проведение вот этих тендеров очень и качественный подбор всех строителей. Очень качественный. Мен жаңа айттым сендерге. И анау таныс, мынау таныс деп біреулер тығып жіберіп, слушай, ничего, адамдарды табасын, ананың қыласын деп, чтоб потом он ходил, слушай, на базаре людей подбирал, таких возьмете, будете отвечать. Вот этих опытных, Чормактан бастап, всех вот это, Позднякова, Людмилу, всех собери, все, они тебе подскажут, как это все организовать. Қарулы күштердің өңірлік әскерлері аймақтық қорғанысты сақтауға, төтенше жағдай тәртібінің сақталуына жауапты. Демек, әскери міндеттілер басқа аймақтарға жіберілмейді. Әскерлер ішкі істер органдарымен бірлесіп, блокпостарға шығып, нысандарды күзетіп, дезинфекция жұмыстарын жүргізуге құқылы. Бұл туралы қорғаныс министрі Нұрлан Ермекбаев мәлімдеді. Ал арнаулы жиындардың мерзімі мен әскери міндеттілердің санын жергілікті атқарушы органдар өздері анықтайды. Призыву на специальные сборы подлежат граждане. Жас үлкен отбасылық жағдайы қиын, немесе денсаулығында ақауы бар азаматтарды шақырудың қажеті жоқ. Заңға сәйкес арнаулы жиындардан қорғаныс, құқық қорғау, авиациялық персонал, қауіпсіздікке қатысты мемлекеттік органда жұмыс істейтіндер, көктемгі егіс жұмыстары бойынша ауыл шаруашылық саласында жұмыс істейтіндер, әйелдер, 18 жасқа дейінгі 3 баласы бар азаматтар, педагогтар, тергеудегі азаматтар босатылады. Жергілікті депутаттар да шақырылмайды. Кеше президентіміз жарлығы бойынша біз осы балалармен келіп атсалысып отырық, көмек беруге әрдайым дайынбыз. Кеше телевизордан көрдік, сол бойынша келіп тұрмыз военкоматқа, өзіміздің постқа әрдайым көмек беруге. Осындай басымызға қиындық туған кезде әрбір қазақстандық азамат өз борышын өтеуге міндетті деп ойлаймын.
Текелдегі Қазақстан текстилайн жеке кәсіпкерлігі медициналық маска тіге бастады. 20 жылдық тарихы бар кәсіпорын елдегі төтенше жағдайға байланысты өндірісті әртараптандыруды қолға алды. Коммерциялық фирма аптаның сәрсенбісінен бастап бірыңғай көгілдір түсті бетперде шығарып жатыр. Текел қаласындағы бұл цех 3 күннен бері қорғаныс құралын пішуді қолға алды. Бұған дейін Қазақстан текстилайн тігін фабрикасында балаларға арналған киім тігілетін, яғни жаңа туған нәрестеден бастап 10 жасқа дейінгі жас жеткіншектердің киім кешегі шығарылады. Қызметкерлер енді көп реттік маска өндіруге кірісті. Тігіншілер таңғы сағат 8-ден кешкі уақыт 5-6-ға дейін жұмыс істейді. Мұндай шешімді елдегі бетперде тапшылығын ескеріп, басшылық қабылдаған. Аз уақыт ішінде шеберлер бірнеше мың бетперде тігіп үлгерді. Тігіншілер 6 минутта бір маска пішіп шығады. Аптаның сәрсенбісінде басталған жұмыс 3 тәулік ішінде 5 мыңға жуық дана медициналық маска дайындады. Стараемся как можно больше. Кәсіпорын медициналық маскаларға қажетті матаны Түркиядан тапсырыспен береді. Өйткені бетперделерге арналған жабдық таза әрі сапалы. Сондай-ақ антибактериалдық, вирустан қорғайды. Оны қалағанша жуып, кепкен соң үтікке бассаңыз жеткілікті. Бір тиімділігі матасы созылмайды, өзін сақтап тұрады. Көргеніміздей қолдан тігілген антибактериалдық маскалардың сапасы жақсы, сәйкесінше бағасы қымбат тұрақ. 385 теңге. Көбіреттік болған соң кәсіпорын осылай бағалаған. Өйткені қорғаныш құралын тастамай, қайта жуып кие бересіз. Мұндай өнім текелі де сатылмайды. Тіпті облыс орталығында жоқ. Кәсіпорын бұл өнімді тек Талғар ауданындағы негізгі цехтарына жөнелтеді. Маска изготовлена из антибактериального полотна. Қорғаныс құралы қорапқа салынбас бұрын арнайы мамандар санап, тексеріп шығады. Содан кейін Талғар ауданындағы негізгі кәсіпорынға жібереміз. Өнім сол аймаққа жөнелтілгеннен соң кәсіпорын арнайы тапсырыс берген нысандарға жеткізеді. Жалпы Қазақстан текстилайн кәсіпорынның бірнеше филиалдары бар. Біз Текелі қаласындағы филиалында орналасқанбыз. 2000-ші жылдан бастап жұмыс істеп келеміз. Мен осы тігін цехында жұмыс жасап жатқаныма 15 жыл болды. Бұл тігін цехы 2000 жылдан бастап жұмыс істейді. Бұл жерде біз балалардың туылғаннан бастап 13 жасқа дейін киімін тігетінбіз. Міне енді 3 күн болды. Осы біздің қазір жағдайға қарай маска тігіп жатырмыз. Бірінші бастапқыда кішкене жасы үлкен кісілерге қиындау болды, бірақ қазір қолымыз үйреніп бәріміздің бірігіп істеп жатырмыз. Елдегі төтенше жағдайға байланысы енді кәсіпорын оны қала тұрғындарын көбіреттік бетпердемен қамтамасыз етпек. Ол үшін өндіріс орны қала әкімдігімен арнайы келісім шарт жасасты. Енді Кенжелі қаласының тұрғындары маскаларды сырттан тасымайды. Оны Қазақстан текстилайн кәсіпорны тегін тігіп береді. Тағы бір айта кетерлігі, шаһардағы көпбалалы аналар да жұмыстан бөлек үй шаруасына қолы қалт етсе, қарап отырмай бетперде тігіп, көпке көмек көрсетуде. Аналар қолына шыққан бетперделер тұрғындарға, әсіресе қарттарға үлестірілуде. Бүгінгі таңда қала бойынша 2000-ға жоқ медициналық маска тігіліп таратылды, дейді әкімдіктегілер. Елена Серпайқызы, Абылай Құттықбай, Жетісу телеарнасы, Текеліден. 20 мыңнан астам оқушы пошта арқылы оқиды. Бұл білім және ғылым министрлігінің төтенше жағдай кезіндегі қашықтан оқытудың бір тәсілі. Білім және ғылым вице-министрі Рүстем Беғаримен Қазпошта акционерлік қауымы басқарма төрағасы Сәкен Сәрсенов осы бағыттағы ынтымақтастық меморандумына қол қойды. Осыған сәйкес оқушыларға арналған оқу материалдары Қазпошта акционерлік қоғам арқылы пошта байланысы бөлімшелері арқылы жеткізіледі. Ата-аналарға пошта байланысы қызмет үшін төлем жасаудың қажеті жоқ. Қашықтан білім беру технологияларын қолдану арқылы оқуға мүмкіндігі жоқ оқушылар туралы деректерді облыстық және республикалық маңызы бар қалаларда білім басқармалары өкілдері ұсынады. Айта кеткен жөн, Шалғай елді мекендерде өмір сүретін оқушыларға арналған оқу материалдары санитарлық қауіпсіздіктің барлық нормаларын сақтай отырып жеткізіледі. Осылайша пошта байланысы мұғалімнен оқушыға, оқушыдан мұғалімге жіберілген оқу материалдарын уақытылы жеткізуді қамтамасыз етеді. Бізде енді Қазпошта арқылы бүгін күні міне жаңа айттық қой, егер 84% бізде интернет арқылы жүзеге асырылатын болса, 16% теледидар. Ар жағында 173 баладай бізде пошта арқылы жаңағы тасымалданып, тапсырмалар жеткізіліп отыратын болады. Бұл жерде пошта арқылы және еріктілер деп айтуға болады. Себебі
интернеті жоқ, жаңағы үйде теледидары жоқ, шықандай жаңағы интернет желісіне қосылмаған елді мекендердегі тұратын балалар үшін біздегі мектептегі мұғалімдер аптасына екі рет. Аптаның басында бір апталық тапсырмаларды барып, оқушыларға таратып беретті. Аптаның соңында осы оқушылардан кер байланыс орындаған тапсырмаларын алып кетіп отыратын болады. Қысылтаяң шақта студенттерде біз біргеміз қайырымдылық акциясына атсалысып жүр. Жетісу мемлекеттік университетінің еріктілері әсіресе әлемді әбігерге салған қазіргі індет тұсында көп балалы және аз қамтылған отбасыларға көмек қолын созды. Игі іске арқау болғандар шаһардағы бірнеше отбасына азық түлікпен қамтамасыз етті. Олар азық түрлері салынған себеттерді үйді-үйге таратты. Қайырымды қоржынында адам өміріне аса қажетті азық түліктері молынан салынған. Ұн, сұйық май, нан түрлері дақылдарынан бастап, тәттілерге дейін бар. Бұл тағам түрлері бір айға жетпесе де, 2-3 аптаға жеткізуге болады. Мұның өзі біз үшін үлкен көмек дейді әлеуметтік көмек алушылар. Көп балалы отбасы, 4 балам бар. Осындай көп балалы отбасыларға жәнегі азық түлік пенен қамтамасыз етіп жатыр. Соған көп-көп рахметімді, алғысымды айтқым келеді. Осындай барша, осы біздің көп балалы отбасыларға осындай көмектерін, қол ұшындарын беріп жатқандарына көп-көп рахметімді айтқым келеді. Біз Жетісу мемлекеттік университетінің студенті ретінде саусақ бірікпей, ине ілікпейді деген ұстанып, қазіргі Қазақстанның басына түскен қиыншылықты бірге еңсеруге көмектесіп жатырмыз. Жағдайы төмен отбасыларға өзіміздің қолдан келген көмектерімізді көрсету арқылы біздің қазақ екеніміз, бойымызда қазақтың қаны бар екенін дәлелдеудеміз деп ойлаймын. Тәртіп сақшылары көшелердегі қоғамдық тәртіп пен төтенше жағдайдың талаптарын сақтап қана қоймайды. Азаматтардың өтініштері бойынша шұғыл шешім қабылдайды. Төтенше жағдай жарияланғаннан бастап қылмыс деңгейі 50%-ға жуық төмендегеніне қарамастан қылмыстық кодексті бұзатын азаматтар әлі де бар. Тергеушілер алаяқтық әрекетке қатысы бар деген күдікпен ер адамды ұстады. Ал мұның алдында бірнеше күн бұрын осыған ұқсас қылмыс жасаған әйел ұсталған. Екі факт бойынша сотқа дейінгі іс жүргізу жалғасуда. В ходе проведения оперативно-розыскных мероприятий Алмас есімді жігіттің алаяқтық жолмен тауарларды жеткізіп беремін деген сылтаумен қаражат жымқырды деп Талдықорған қаласының тұрғыны құзырлы органдарға шағымданған. Тергеу барысында 40 жастағы Ақтөбе облысының тумасы ұсталды. Ол істеген ісін мойындады. Бұл азаматтың Талдықорған қаласында осыған ұқсас қылмыстарға қатысы бар екендігі анықталды және 190-шы бап бойынша жауапқа тартылды. Суармалы алқапқа су жетпеуі шаруаларға қол байлау болып тұр. Қарадала төсінемген диқандар бұл мәселені құрылысы аяқталмай тұрған каналмен байланыстырады. Су арнасының іске қосылуы аудан экономикасының ілгерлеуіне септігін тигізетіні сөзсіз. Осы орайда облыс әкімінің орынбасары Серікжан Бескемпіров Шонжай аймағындағы шаруалармен жүздесіп қайтты. Өтініштілектеріне құлақ түріп, түйінді проблемаларын шешуге жәрдемдесетінін айтты. Бұл Шарын өзені маңынан салынып, аяқсыз қалған су торабы. Құрылыс жұмыстары 1991 жылы басталған, қаржы тапшылығынан тоқырап, 1995 жылда тоқтаған. Жалпы жоба құны 20,2 миллион теңге төңірегінде. Көріп тұрсыздар, көп нәрсе жасалған кезінде. Соны тоқтап қалған, енді қазір осымыз қолға алып бітірсек, біз мына Шарын өзенінен 30 куб секундына су аламыз. Сол осымен келеді дағы мына 4-5 округқа жаңағы бірыңғайлы су қамтамасыз етіледі. Біз бұл жерде жүгері өндіреміз, жүгері, жаңа мал азығы, мынау бақ, білесіздер, біз ауданда өзі дамып келе жатқан осының бәрін мына жерде біз пайдалансақ, бізге үлкен бұл ауданға бір потенциал болып тұр қазір келешекке. Аталған арна қажеттілігі зор. Іске қосылса 8 магистральды суғару каналдары жанданады. Сондай-ақ 20 мың гектар жер айналымға қосылады дейді мамандар. Бұрынғы кеңес уақытында салынған бітпей қалған гидроузелді көрдік, соған біз жобалар жасағанбыз. 5 миллиард теңгеге енді бұйырса осы екінші жарты жылдықта бастаймыз заделмен, біраз ақша бөлінетті бастаймыз. Бір екі жылда ол үлкен қаражат 5 миллиард, екі жылда оны игеріп бөлінетті деп оны ойлаймыз. Біз енді ондай жоспарларымыз бар біздің.
Сапар барысында облыс әкімнің орынбасары Серікжан Исламұлы Шонжы агро жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де барды. Бақтың бүгінгі күйін көріп, шаруалардың хал-ақуалымен танысты. Аталған шаруашылықтың өзісін дөңгелетіп келе жатқанына биыл 4-ші жыл. Сүйекті жемістер өсірумен айналысады. Мұнда шабдалының 4 қара өрік, шие, абрикосынды жеміс ағаштарының бірнеше түрі отырғызылған. Биыл алғаш рет өнім бермек. Данный момент осы біздің отырған бағымыз, осы жерде осы массивті, қазір 450 гектар. Осы следующий получается тағы да 50 гектар қазір отырған абрикосты. Енді осы 2-3 жылдың ішінде 800 гектардың ішінде массивті асфальт етеміз. Бізде 40 адам істейді. Трактористтер балалар бар, агрономдар, жұмысшылар бар, осы тіршілік жасайды осы жерде, осы ауылдың тұратын адамдар. Осы 40 адамдар істеп жатыр бізге. Іссапар аясында облыс әкімінің орынбасары шабдалы жауапкершілігі шектеулі серіктестігіне де ат басын бұрды. Мұнда да диқандар судың тапшылығы күйзелткенін айтады. Тамшылату әдіс арқылы суарылатын 250 гектар жерге тіршілік нәрі мына құрылғылар арқылы тарайды. Аудандағы маңызы жоғары кешеннің бірі Отан Гринфуд құс фабрикасы. Қуаттылығы жылына 29 мың тонна құс етін өндіруге қауқарлы. Қазір мұнда қайта жабдықтау жұмыстары жүргізілуде. Газ су құбырларын тарту жұмыстары толықтай аяқталыпты. Жаңғырту мақсатында соңғы үлгідегі жабдықтар Польша, Голландия мен Ресейден жеткізілуі тиіс. Сейчас тоже у всех одна проблема. Қазір бәрімізде бір проблема. Ол коронавирус. Соның салдарынан шетелдегі қондырғыларды әкелу қиын болып тұр. Қазір біз құс азығын дайындайтын цех салып жатырмыз. Жұмыстарын аяқтап та қалдық. Мамыр айының 10 күні алғашқы құс етінен жасалған өнімдерімізді шығара бастаймыз. Тұрып қалған құс фабрикасы қазір жаңадан модернизациядан өтіп, енді бұйырса бір 2,5-3 айдың ішінде өнім беруге дайын болады. Президент анау күні өзінің үндеуінде айтқандай, осындай енді ауыл шаруашылығына көп көңіл бөлу керек. Қазір ауыл шаруашылығында біз 80% халық ауылда тұрады. Соларға жұмыс орнында бар, табыс орнында бар. Сол біз елдерге енді жұмыс орын тауып беріп, енді жақсы күн көруге енді үкіметтен көп жұмыс жасалып жатыр. Жалпы Отан Гринфуд құс фабрикасы аса ірі, 96 нысаны бар. Қазір оның 48-і жұмыс жасауға сақадай сай. Қолданысқа өтсе, өнімдері өз алдына 920 адам жұмыспен қамтылмақ. Медет Жұмабай, Ғабит Қабдырахман, Жетісу телеарнасы. Әлемде тәжді жалын бүгінгі күні 1 миллионнан астам адам жұқтырған. Дүниежүзілік денсаулық сақтау ұйымының мәліметіне сүйенсек, бұл індеттен 53 мыңнан аса адам қайтыс болған. Ал қауіпті кеселден 220 182-сі айығып қатарға қосылыпты. Жер жаһан бойынша күн сайын өсім 30-35 мыңнан асып тұр. Мәліметтер тіпті минут сайын өзгеріп жатыр. Қазіргі күнде COVID-19 вирусы 207 елде тіркелген. Негізгісі ақ шелі. Құрама Штатта коронавирус жұқтырғандар саны көш бастап тұр. Италия, Испания, Германия және Иран мен Францияда ауру өршіп тұр. Ал Италияда бұл індеттен қайтыс болғандар саны 14 мыңға жетті. Қытайда 4-ші сәуір жалпыұлттық аза тұту күні деп жарияланды. Бүкіл ел бойынша және Қытайдың шетелдердегі дипломатиялық мекемелерінде Қытай туы төмен түсіріледі. Таңғы сағат 10-да 3 минут үнсіздік жарияланады. Сонымен қатар бұл күні барлық ойын-сауық мекемелері жұмысын тоқтатады. Бұған қоса аталған шараға байланысты тұрғындарға зиратқа бармауға кеңес беріліп жатыр. Израиль үкіметі халыққа көмек ретінде қазынадан 400 миллион доллар қаржы бөлді. Енді мұнда әр бала үшін 140 доллардан берілетін болады. Алайда әлеуметтік көмек бір отбасы үшін 600 доллардан аспауы керек. Елдегі егде жастағы тұрғындарға да қаржылай демеу көрсетіледі. Израиль премьер-министрі Биньямин Нетаньяху бұл шараларды мерекелік сыйлық деп қабылдауды сұрап, алдағы күндегі болатын барлық діни мерекелерді әр отбасы өз үйлерінде қарсы алу керек деген үндеуін жариялады. Айта кетейік, бүгінде Израильде 6 мыңнан астам адам коронавирустың жаңа түрін жұқтырған. 26 тұрғын осы дерттен көз жұмды. Елде жарияланған карантиннің кесірінен аймақта жұмыссыздық деңгейі 24% артты.
Австралия ұлттық ғылым агенттігі COVID-19-ға қарсы екі вакцинаны сынақтан өткізе бастады. Клиникалық тест Мелбурн маңындағы биоқауіпсіздік зертханасында жүргізілуде. Сынақтың алғашқы кезеңі 3 айға созылмақ. Дәрілер алдымен күзендерге егіліп тексеріледі. Егер вакцина жануарлардың емделу жүйесіндегі вирустың әрекетін тоқтататын болса, оны адамдарға да қолданатын болады. Сынақ вакцинаның тиімділігі мен адамға дұрыс қолдану әдісін анықтауы тиіс. Топтаманы ғаламтор ақпараттарымен дайындаған Меруерт Қыдырбайқызы, Жетісу телеарнасы. Қадірменді көрермен, бүгінге келіп түскен жаңалықтар легі осында. Өз сөздеріңізбен ертең эфирде қауышамыз. Амандықтарыңыз тілеймін.